Әскерилер ойын ойнайды дегенге сенесіз бе? Неліктен оған қатысушыларды өскелең ұрпақ үлгі тұтуы тиіс? Және қорғаныс министрі Иманғали Тасмағамбетовтың пікірінше кімге қарап бой түзеген абзал? Бұл жайында алдағы 10 минутта толықтырып айтамыз. Өткен аптада қорғаныс министрлігінің басшысы мемлекет аралық деңгейдегі байрақты бәсекенің жеңімпаздарын марапаттады. Біздің сарбаздар да халықаралық армия ойынында жүлделі орындардан көріне білді. Бүгін жақындағанда Ресей Федерациясында өткен үлкен әскери шараның табысты нәтижесі аясында сіздермен кездесіп отырмыз. Жеңістеріңіз құтты болсын. Үздік жауынгер тек қарулы күштеріміздің ғана мақтаныш емес, тұтас мемлекетіміздің, ел мен жеріміздің тыныштығының бірден бір кепілі. Қазақстандық армияның жеңісімен елімізді лайықты деңгейде көрсету үшін аянбай еңбек еткен 58 жауынгер қорғаныс министрінің қолынан наградалар мен сыйлықтар алды. Атап айтсақ, олардың арасында танк экипаждары, ұшқыштар, теңізшілер және теңіз жаяу әскерлері, жаттықтырушы топтар, экипаждарды қамтамасыз ету командалары бар. Жарыс қорытындысы бойынша 6 әскери медальдармен, ал 4-теуі бағалы сыйлықтармен марапатталды. 7 қатысушыға кезектен тыс әскери шен берілді. Бұдан өзге 184 адам ақшалай сыйақыға қол жеткізді. Бастысы материалдық қолдау емес, бастысы сіздерді мойындау. Халықаралық деңгейде сәтті өнер көрсеттіңіздер. Біздің сапымызда үлгі тұтарлық офицерлер қызмет етуде. Офицеров, сержантов, солдат, на которых можно и нужно равняться. Ал жақында елімізде тағы бір мемлекет аралық байқау достастық жауынгер өткізілген еді. Достас армиялар арасындағы әскери қызметшілердің әскери кәсіби шеберлігін анықтайтын достастық жауынгері халықаралық байқауы жыл сайын ТМД қатысушы мемлекеттердің қорғаныс министрлер кеңесінің шешімі бойынша 2009 жылдан бері өткізіліп келеді. Байқаудың тарихы одан әрі де жатыр. Кезінде бүкіл ресейлік сайыс ұйымдастырылып, оған Армения, Беларусь, Қырғызстан, Тәжікстан мен Украина елдерінен 2 жауынгерден қатысқан еді. Содан соң ТМД елдері әскери қызметкерлерінің басын қосатын байқау ұйымдастыру туралы шешім қабылданған. Сол уақыттан бері достастық жауынгерлерін тәуелсіз мемлекеттер кезекпен қабылдап келеді. Болашақта шараға қатысушылар саны артуы мүмкін. Бүгіннің өзінде Азия мен Еуропаның бірқатар елдері қызығушылық танытуда. Биыл достастық жауынгер байқауын Қазақстан қабылдады. Первое, то, что с какой целью я сказал, проведение укрепления дружбы. Біріншіден, достығымыз нығая түседі. Біз жеңімпазды анықтау үшін емес, тәуелсіз мемлекеттер арасындағы достастық қарым-қатынасты бекіту үшін шараны өткізуді шештік. Екіншіден, 23 жылдың ішінде Қазақстан дамып жетілді. Біздің де көрсетер тұстарымыз көп. Олар материалдық базамызбен танысып, көрікті Астананы көрсетеміз. Достастық жауынгері байқауының қорытындысы бойынша отандастарымыз жалпы командалық және жекелей сында да бірінші орынды жеңіп алды. Ал алғашқы халықаралық армия ойындары жарыстың 13 түрі бойынша өтті. Соның 4-теуіне қазақстандықтар қатысты. Атап айтсақ, 9 команда қатысқан. Авиадартс байқауында 2-ші орында, Каспий кубогінде 2-ші орында, теңіз жаяу әскерлері бөлімшелері арасындағы Каспий жарысы ойынында 3-ші орын. 13 команда қатысқан танкистер арасынан танк биатлоны бойынша финалға шықты. Және командалық ойындар бойынша үздік төрттікке енді. Нәтижесінде біздің жігіттер танк биатлона, Каспий кубогы, Каспий жарысы мен авиадартсқа қатысты. Дипломы.
Бірінші халықаралық армия ойындарына 17 мемлекет қарулы күштерінің өкілдері жиналды. Екі апта ішінде 17 команда далалық, әуе және теңіз дағдысында үздік атану үшін барын салды. Бұл жарыстың 14 түрі бойынша 10 полигонда ұйымдастырылған тарихтағы алғашқы шара. Әскери барлау үздігі конкурсында сарбаздар күш, ептілік пен төзімділікті паш етті. Ал барлаушы жолын өту барысында қатысушылар жаяу әскердің ұрыс машинасымен су кешіп, жедел марш орындау керек еді. Суворов шабуылы байқауында жаяу әскер өкілдері техниканы жүргізу шеберліктерін көрсетіп, кедергілерді бағындырды және түрлі нысанаға оқ атты. Ал үздік ұшқыштар авиадарс барысында өз мүмкіндіктерін паш ететін сәтті қалт жіберген жоқ. Мұнда жоғары пилотаждан басқа ұшу аппараттарының жауынгерлік мүмкіндіктері де көрсетілді. Ал ашық су айдыны кезеңінде понтонды көпір бөлімшелері суды кесіп өту үшін арнайы техниканың көмегімен паромды және понтонды өткелдер тұрғызды. Нәтижесінде әскери техника еш кедергісіз уақытылы жеткізілді. Жауынгерлер десанттық взвод деген тағы бір байқау түріне қатысты. Әуе десант әскерінің сарбаздары парашютпен секіріп, жедел марш орындады. Нысананы көздеу, төзімділік, жылдамдық пен бірін-бірі аңду бойынша қарсыластармен бақ сынасты. Каспий жарыс аталатын эстафета барысында үздік команда анықталып, төзімді және ұйымшыл атағына лайық топ белгілі болды. Каспий теңізі кезеңінде Каспий өңіріндегі елдердің теңіз жаяу әскерлерінің бригадасы теңіз биатлонында шеберлік бойынша күш сынасты. Дағыстанда екі кезеңге қатыстық. Сол кезде екі байқау, яғни қаруды қолдану мен теңіздегі біліктілік сыналған еді. Екінші орынға қол жеткіздік. Осындай деңгейде өнер көрсеткеніміз үлкен жетістік деп білемін. Танк биатлоны кезеңінде біздің танкшылар жоғары кәсіби шеберліктерін көрсетті. Бұл жерде ұрыс машиналарының экипаждары танкты басқару, түрлі кедергілерден өтумен, екі шақырым қашықтықтан нысанаға атудан жарысты. Танк биатлонында үздік атану үшін Африка мен Оңтүстік Америка аралығындағы 17 елдің командалары барын салды. Ақтық сынға өту үшін қазақстандықтар 13 команданы артқа тастады. Бұл дәстүрлі өткізіліп келе жатқан шара. Отандастарымыз қатысып жатқан 4-ші биатлон. Біздің жігіттер суда да, құрлықта да өз біліктіліктерін паш етті. Нәтижесінде ақтық сынға Қазақстан, Ресей, Қытай мен Сербия өтті. Жарыс басталысымен біздің елдің командасын қуып жету оңай болмайтыны айдан анық еді. Байрақты бәсекені тамашалап отырғандар Қазақстан алға деп қолдау көрсетті. Алдына жан салмай, бірінші болған Қазақстан жауынгерлері техникалық ақауға байланысты жарысты жалғастыра алмады. Бұл жолы байланыс үзілген болатын. Өткен жылы бізге берілген танктың қозғалтқышы істен шыққан еді. Тек қытайлықтар өз танкісімен қатысуға мүмкіндік алғанын айту керек. Вы на сегодняшний день уже пример для своих товарищей. Сіздерді үлгі тұту керек. Беделді әскери миссиядан оралып, шеберліктің жоғары шыңына жеттіңіздер. Халық сіздерді мақтан тұтады. Отандық әскердің дайындығын ел тұрғындары сіздерге қарап бағалайды. Преданных, искренних своему долгу бойцов зависит реальная боеготовность войск. Алдымен армия ойындары жарыс екенін айту керек. Осы шараға қатысу арқылы Қазақстан сарбаздары баға жетпес тәжірибе алады. Біздің жауынгерлердің дайындығын мұқият қадағалаған шетелдік мамандар таңданысын білдіріп жатты. Келер жылы Қазақстанда халықаралық армия ойындарының үш кезең өтуі мүмкін. Отандық әскерилер десанттық биатлон, артиллериялық биатлон және тыңшылар жарысы секілді кезеңдеріне полигондарды дайындап жатыр. Жоспар бойынша екінші ойынды түрлі елден шақыртылған арбитрлер бағалай. Бұл ұсынысты қатысушылар қолдап отыр. Қалай болғанда да осындай байрақты бәсекеде алдымен өзара көмек пен әскерилер арасындағы берік достық бағаланады.